Мен азаматтық белсенді Жігебек ұлы Нұртай. Алға Қазақстан партияның бастамашыл тобының мүшесімін. Өз мамандығым авиациялық инженер. Авиация саласында біраз жұмыс атқарғанмын. Өздеріңіз білетіндей, Қазақстанда жемқор жайылып кеткен жер. Авиацияда тыс қалған жоқ сол жемқордан. Қай жерде болса да авиация саласының қандай лауазымды жұмыс істеп жатса да өзім мына коррупцияға, жемқорға қарсы күресіп жүрдім. Осы жүйеде өздеріңіз білетіндей, жемқормен күресу өте қауіпті. Мен өзім бірнеше рет жұмыссыз қалып жаттым, бірақ өкінбеймін. Неге мен осы жемқорды жек көремін? Неге десе, жемқор бар жерде ел дамымайды. Халықтың әл-қуаты көтерілмейді. Бізде болып жатқан барлық жамандық, барлық қаралық осы жемқормен байланысты. Неге десе, ұрылар, жемқорлар өз ұрлаған байлығын сақтап алып қалу үшін диктаторлық режим құрайды. Сонымен қатар өтірік айтып, адамдарды халықты алдап, өздерінің қомырын ары қарай созу. Осы мәселелерді өздері қолдайды, ал шындықты айтып, ақиқатты айтып шығып келген адамды апарып, абақтыға қамап тастайды. Болмай жатса өлтіріп тастайтын да жағдайлар болады. Кезінде Алтынбек ағамыз, Заманбек ағамыз айтқан еді, осы Назарбаевты билікте қалтырса, қазақ халқының ең үлкен қателі деп. Сол кезінде біз Назарбаевқа сеніп жүрдік. 20-30 деген программа бағдарламасына сеніп қалып жүрдік. 2030 жыл Кувейт сияқты өмір сүреміз деп ойлап жүрдік. Заманбек ағамыз, Алтынбек аға бәрін тыңдамай қойдық сол кезінде. Өте өкінішті. Қазір жастар, біз тыңдаңыздар. Осы Тоқаевтың режим, ол Назарбаевтың режим. Өте көп ұқсастар бар. Қазір 2060 деген бағдарлама шығарып тастады. Тағы 30 жыл күтеміз деген сөз. Тағы 30 жыл алдап өтеді деген сөз. Сендердің өмірлерің біздің өміріміз сияқты 30 жыл білінбей өтіп кетеді. Сондықтан біз осын көрген адам ретінде қазақ халықты осы Алға Қазақстан партияның бастамашыл тобының мүшесіне тіркелуге шақырамын. Алға Қазақстан!